Арай жастар газеті ақпарат айдында аймақтағы түрлі жаңалықтарды қалың оқырмағанға қаз қалпында жеткізіп жүрген өзіндік орны бар бірден бір басылым. Ең алғашқы саны 2005 жылы 13 қазанда жарық көрген жас газет биыл мүшел жасқа толды. Осы аз уақыт ішінде жеткен жетістіктері тындырымды тірліктері қандай? Келбет Шәмшінің репортажы. 10 жылдық тарихы бар облыстық басылым үшін бұл аз ғана уақыт шығар бәлкім. Дегенмен Арай жастар газеті осы мерзім ішінде алғашқы баспалдақтан өтті. Өзіндік орнын қалыптастырды. Бүгінде өңірде жастар басылымның оқырман саны күн санап артып келеді. Алғашқы жылдары небәрі 5000 данамен жарыққа шыққан газеттің қазіргі таралымы 10000 данаға жеткен. Аптасына бір рет оқырманға жол тартатын Арай тек жастар газеті ғана емес. Мұнда аймақтың басты жаңалықтарымен қатар елбасының жүргізіп отырған сарабдал саясаты, әлеуметтік мәселелер және түрлі айдар мен сан алуан тақырыптағы сұхбаттар, әңгімелер жарық көреді. Бүгінгі Арай газеті өзінің әлгінге биігінен түскен емес, ең басты тақырыпта жастар тақырыбын үлкен мақсат міндеттермен қаузап келе жатқан үлкен белді ойлы басылымдардың қатарынан келе жатыр. Алдағы уақытта газетінің алға қойған үлкен жоспарлары бар. Келесі жылы үлкен бастамалармен бастағалы отырмыз. Ең үлкен бастамамыздың бірі біз билік тарапынан жақсы бір қолдау болса, аға буынның үлкен қаламгерлердің, хабарғалы қаламгерлердің қолдау болатын болса, Арай газетінің жанынан бір медиа мектеп ашсақ па деген жоспарымыз бар. 12 беттен тұратын газеттің әсіресе қоғам, парасат, пайым секілді айдарларын көпшілік асыға күтіп оқиды. Ал шындықтың жүзі тіршілік ой бөлімдерінде оқырмандардың жолдаған хаттар жарияланып, көтерген мәселелері өз шешімін тауып жатқан көрінеді. Сондай-ақ тарих таным, ақшам айдарларынан да өзіңізге қажетті дүниелерді таба аласыз. Жалпы өзекті тақырыптарды өзгеше қырнан тарқатып жүрген басылымның қазір айтары мол, бағыты айқын. Саясат болғаннан кейін қоғамнан алшақтамаймыз, әлеуметтік мәселелерден тыс қала алмаймыз. Осы орайда көптеген халықтың көкейінде жүрген мәселелерді көтеріп, өзіміздің ақ пен қарасын мен шын бар мен жоқ, құлып пен кілт деген сияқты әртүрлі айдарлармен оқырманның қаузап атқан көкейлерінде жүрген мәселелерді алып, біздің журналистер бөліміздің оперативіне қызмет етіп, барлық бағытта, барлық салада және де тиянақты, нақты фактімен дәлелді мақалалар жарық көріп жатқан жайы бар. Әрине осындай жетістікке жетуде Арайдың арайлануына атсалысқан көптеген адамның еңбегі зор. 13 жылдың ішінде бірнеше редактор басшылық етіп жас журналистер алғашқы мектептен түлеп ұшты. Олардың қатарында бүгінде республикалық сондай-ақ жергілікті телеарналар мен басылымдарда қызмет етіп жүрген Оралхан Дәуіт, Азамат Исалы, Хамит Исаман, Өркен Кенжебек, Есет Досалы және Табиғат Абайлдаев сынды азаматтар бар. Қазіргі таңда басылым жаңа оқу орнын бітірген мамандарды жұмысқа қабылдап, жас тілшілер шоғырын қалып тастырып отыр. Жастарды қолдау аясында туындаған жастар практикасын алғысым шексіз. Мен осындай арайдай ұжыммен табыстырғанына және де алдағы уақытта журналистикаға деген бірінші қадамымды осы ұжыммен бастағанына өте қуаныштымын. Мұндағы аға әпкелерімнен үйренерім көп. Айта кетерлігі, биылдан бастап редакция жанынан Арай Ньюс ақпараттық агенттігі өз жұмысын бастады. Бұл да үлкен жетістік. Ендеше 13 жылды артқа тастап, алғандық қадам басқан жастар басылымына мәртебең асқақтап, оқырманың арта берсін демекпіз. Келбет Шәмші, Өміртай Ыбырай, жаңалықтар қызметі.